Уақыт ізін айшықтауға келгенде сәулет өнерінен асқан дүние жоқ шығар сірі. Қара топыраққа қазық болып қағылып, аспанмен астасқан ғимараттар салынған кезеңнің тыныс тіршілігі мен арман мұратынан қилы тағдырынан сыр шертер нағыз дерек. Сол уақыттың ғимаратына қарап уақыт лебі мен тарих желісін, өркениет мәнін түсінуге болады. Тәуелсіздік жылдарындағы архитектураны бір ғана Елордадан көруге болады. Елімізге белгілі сәулетші, Халықаралық архитектура академиясының профессоры, жеке кәсіпкер Серік Сұлтанғалиұлы осындай пікірде. Есімдер әлемге танымал архитекторлар сол жылдары Қазақстанның жаңа астанасына келіп, заманауи келбетке сай ұлттық нақыштарды сәулет өндірісіне енгізіп, ғаламдық жаңалықтарға қол жеткізді. Астананың жобасын марқұм Қалдыбай Монтақаев деген азаматымыз бастаған ағамыз. Одан кейін жаңа мен айтып кеттім ғой, біздің жаңағы совет үкіметіндегі деңгей стандарттарымыз жаңа заманға сәйкес болмай тұрғанын сезініп, шетелдік архитекторлар шақырды. Куракава деген марқұм Астананың концепциясын жасады. Енді архитектор ретінде айтатын болсам, концепция деген енді өте тамаша. Дұрыс. А архитектура ретінде мына ғимараттардың барлығы өте әдемі. Сәулетші Алматының да мәселесін тілге тиек етті. Оның айтуынша, күн санап халық саны артып келе жатқан алып мегаполиске бүгіннен бастап нақты қадамдар жасау қажет. Ең басты проблема кептелісті де шешу жолы бар дейді. Ол үшін заманауи тәсілдерді қолдану керек, айтпесе кеш болады деген пікірде. Басқа қалаларды мен алмай-ақ қояйын. Мен мына Алматы саласын айтайын. Алматы қаласы өте бір қауіпті сейсмикалық жағдайдағы қала. Оны ұмытпауымыз керек. Бұл Алматының картасы бар. Микросейсмай район деген. Егер оны біз ұмытсақ, болашағы енді өте қиын болады. Осы бір 10 жылдың ішінде Жапон сияқты специалистерді қолданып, 2 ярус, 3 ярус жолдар жасатпасақ, экологиясына зиян болады, өте қиын болады. 10 жылдың ішінде. Сәулетші осы жасқа жеткенше бірнеше нысанның іргетасынан бастап, қолданысқа берілгеніне дейін басы-қасында болған. Нақтырақ айтқанда, Серік Сұлтанғалиұлы басқаратын құрылыс компаниясы еліміз бойынша 8 теміржол вокзалының құрылысын жүргізген. Оның ішінде 3-еуі 100 жылдық нысандар. Оған қоса мешіттер мен көпірлер, жолдар мен ғимараттардың құрылысында Серік Сұлтанғалиұлының да үлесі бар. Сәулетшінің жүрегіме ең жақыны Алматыдағы Абай атындағы опера және балет театрының жөндеу жұмыстары дейді. Өйткені бұл істі елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі қолқа салыпты. 5 жыл тұралап қалған мәдениет ордасын уақытылы бітіргеніме тұңғыш президент батасын берді деп еске алды 2000-ші жылда. 8 айда жасадық. Енді оның процесі өте қиын болды, оңай болған жоқ, шындығы керек. Бірақ Алла Тағаламның берген күш-қуатымен ба, әйтеуір бітірдік. 2000-ші жылдың 30-шы декабрінде елбасы өзі кеп ашты. Қуанышқа шек жоқ, енді мен мына қуанғаным жаңағы айтқан үлкен тұлғаларымыз, Бибігүл апаларымыз, басқаларды жасқан шашуы, көзінің жасы, берген батасы мен ешқашан ұмытпаймын. Елдің ақ батасын алған арда азаматтың осыдан кейінгі әрбір ісі алға басты. Жеке кәсіпкерлікті нықтап қолға алды. Оған қоса еліміздегі ірі компанияларда қызмет етіп, директорлыққа дейін өз күшімен көтерілген. Бүгінде кәсіптің нәсібін көріп отырған Серік Сұлтанғалиұлы бизнес өкілдері ретінде Атамекен кәсіпкерлер палатасының жұмысына да оң бағасын берді. Бұрын мен бермейтінмін. Бұлар не? Азғантай ғана бірдеңкелер жаңағы. Майда шүйде қой деп ойлайтынмын мен, шынтығы керек пенде болғаннан кейін. Қазір қарасам енді масштабтар өте жоғарғы деңгейге көтерілді. Атамекеннің көмегі, Атамекеннің жобалары. Бұл өкіметтің бірінші тірекшісі қазір Атамекен деп ойлаймын. Менің бір арманым бар аға. Осы көп болса бір 5000 аса ауыл бар шығар. Сонда біздің бір 5000 қазақтың жігіті сол ауылымызды көтеріп жіберсек, одан баса қандай бақыт керек. Марқұм Жақсылық Шүкемпіровтің бұл арманы аздап болса да орындалып жатырым. Оған үлес қосып жүргендердің бірі дәл осы Серік Сұлтанғалиұлы. Жеке кәсіпкер, көпбалалы отбасыда тәрбиеленген. Жомарт жүрек, қайтсем де елдің батасын алам деп жүреді әрдайым. Мыңнан астам түтіні бар Райымбек ауданындағы Текес ауылы бұл. Туған жерінен жырақта жүрсе де, өзінің
өскен өлкөсүнө ар дайым кол ушун берип турат архитектор. Оган себеп мына билим ошагы. Тарқатып айтатын болсақ, дәл осы Текес орта мектебі сонау 1924 жылы ашылған. Бертін келе, яғни 1997 жылы Қарқара көтерілісінің қаһарманы Қазбек Шормановтың аты берілді. 1200 балаға арналған білім ошағының көлемі 8500 шаршы метрді құрайды. Серік Сұлтанғалиұлы осы мектептің түлегі. Жырақта жүрсе де әрдайым бүлдіршіндердің жағдайын жасауға әзір. Олардың сапалы білім алу үшін қолынан келгенін аямайды. Ең алғаш рет 2000-ші жылдары осы білім ошағында кәсіпкер өз қаржысына жөндеу жұмыстарын жүргізген. Кейіннен осыдан 4 жыл бұрын ауылға ат басын бұрған Серік Сұлтанғалиұлы өзі тәлім алған мектепке бас сұғып, барлық мәселені өз көзімен көрген. Содан бүгісі ойланып, жарайды бір сарамен барып көрейін, соны саған хабарласамын деп кетті. Уже лешала бір жартай өтті ме, жартай өтпеді ме, уже мен саған бір сара бүкіл мектебіне жететін линолеум беріп жібердім. Балаларға тағы да ойын алаңына қажет құралдарын беріп жібердім деді. Одан кейін жаңа алып кеп берген табары беткісі айтты, ол кісі өзі барып қарапайым кісі ғой, роза көріндер. Өзі барып таңдап алды деді. Линолеумды да мектепке сапалы болсын, ұжымнан ұят болмасын деп таңдап берді деп, сонымен біз соны өзіміз төсеп алдық өз күшімізбен. Енді бұның бәрі ол кісінің жеке демеушілігімен өзінің қаражатымен іске асты. Осымен екі рет мектепке көмек берді. Алталаштың баласының басы қосылса, төрдегі орын ұстаздыкі деген даналы сөзді қаперінен ешқашан шығармағандай кейіпкеріміз. Сол мектепте 30 жылдан астам қызмет еткен Бейсара Жырқабаева Серік ағаның аяғы жеңіл болды дейді. Оған себеп мынау оқиға. Бізде көп жылдар мынау ұбытының нәтижесімен, ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесімен алтын белгі шықпай кеткен біздің мектепке. Сол кісінің аяғы жол болды ма деп ойлаймын. Ол кісі келіп кеткен жылы бізге 5 алтын белгі шықты. 5 алтын белгі өз күшімен қорғап, ол кезде қазіргідей әлгі екі рет тапсыратын жеңілдіктер ол кезде болған жоқ. Сөйтіп олар өз гранттарын сақтап, жақсы оқуларға түсіп кетті. Қолы ашық, жаны жомарт жаның жасаған қайырымды істерін айта беруге болады. Соның бірі ақиға ақын Мұқағали Мақатаевтың туған ауылы Қарасазға 2 мәрте барған. Алғашқы сапарында жарымжан 40 отбасы мен соғыс ардагерлеріне азық-түлікпен көмектесіпті. Екінші барғанда мәдениет үйінің майталмандары жаңа көлікпен жүрсін деп темір тұлпар табыс еткен. Көлік ретінде сыйлайын деп келдім. Соны қабыл етіңіздер. Рахмет сіздерге. Игіліктеріңізде болсын, барлығы. Болат. Рахмет. Үлкендердің есті сөздерін көп естіп, жастайынан ақылгөй қариялардың айтқан құлағына құйып өскен, әкесінің өсиеттерін жадында түйіп өскен, өзінің ақыл парасаты жетіп артылатын Серік Сұлтанғалиұлы бүгінде елге белгілі кәсіпкер. Архитектурадан бастап, кәсібінің нәсібін көріп жүрген, саясатта да өзіндік орны бар қазақ баласы бұл. Қолы ашықтың жол ашық деген даналы сөз бар ел арасында. Кемел елдің келісті келешегі, ұлағатты болашағы дегенде кішкен асын жерге қоятын атпал азаматтар жетерлік ортамызда. Асылы байлық мұрат емес, жоқтық ұят емес дейтін қазақ мақалы байлықты мақсат мұрат санамаған. Оны тек басқаға жанашырлық танытып, көмек көрсету мүмкіндігі деп қарайтын жандар жөнінде айтылғандай. Әр азамат азғантай болса да көмек жасап тұру керек. Ол бар біздің елімізде. Бар, жоқ емес, бар. Құдай айтуға мына біздің жомарттығымыз, мына тәрбиеміз, имандылығымыз, барлығы бар. Бұны жоғалтпау керек. Түсіндіңіз бе? Мысалы үшін, әр семьяда әйтеуір бір тұлға шығады. Міне, бүгінгі кейіпкеріміз Серік Сұлтанғалиұлы қазаққа мәлім нағыз ұлтжанды азамат. Қай жерде қызмет етсе де, қандай іс болмасын, оған ең алдымен елдік мүдде тұрғысынан келіп, бәрінде кең пішіп, кеңінен ойлайды. Кез келген жерде оның еңбегі сөз болып, жасаған жұмыстарын үлгетіп жатады ауылдастары. Мінекей, еңбек бағаланды деген осы болар. Жас ұрпаққа үлгі боларлықтай артыңда із қалса, төгілген маңдай теріңнің еш кетпегені.